Ассаляму алейкум, эфирде Гюнуль Гюнульден программасы ве мемнуниет элемен сізлеріні бүгінке мысафырмазнен таныштырмаға естейм. Бұл милли құрылтайының тефтіш комиссионның рейсі Али Озимбаш. Ассаляму алейкум, Али ағам. Алейкум, селям. Али ағам, программамыздың оле бір ананесі бар, әр бір мысафыр озыны озы таныш етті. Мұна озыңызды насыл тариф етер едіңіз? Бұзор мәселе. Нормал инсан кендісіне әйбет Урмет дияр, затын кендісін сөймеген адам башқарының қадырын білмес ке. Ама кендім мақтамаға да мен еч бежеремем, чүнкі менде өлі хопай дүйгілары, везевклері еқтір. Өчін күсірама бақмаң, мен затын білі да сіз YouTube-та да сайтым бар, Facebook-те да чөк бая іштірақ етем, құрылтайларда бір құрылтай, бір топланты мені чықшымсыз, мені маразамсыз кешмеді. Оның үшін үште, оны бақмаға істегенілер, оны бақарылар, мен бая язамды, оны оқырлар, менің өле етіп таныша білерлер. О қадар үште айтып олам кеңдім үшін. Али ағам, сіздің сой адыңыз Али Джелил. Өйлеміз, сонсыз Озимбаш, Озимбашнен насыл бағыңыз, Али Ахалы? Мен затын доғымда, мені сойадым, яздылар Джелилов. Джелилов, рус оф суффиксінен. Ама сен қатырламайдарсың, бекі, геншің, чүнкі. Ама 98 сенесі Милли құрылтай қарар шығарды. Шығарды. Ең азындан құрылтай азалары, бекілері сой адларыны деңіштірмелі, бе доғры түрк сой адларына келмелі. О қарарыны әркес қабыл өтті. Шынды да кендісіне өле айталар кебі, ама кім сересімі деңіштірбеді? Үште күсірама бақма, әбет, ама өле олды. Чүнкі мен өле білішін саным, әгер мен бірчеге жиде бақсам, әгер мен асылы мен құрылтайға үрмет дүйсам, үрмет сөзіне олмаз ке, іш не олыр? Бірінші үрметтің көстермесі, оның қарарларына бойсынмақтыр. Дейл мі? Затем кенден мен нефрет етем рус офлерден, ефлерден. О мезуда мен бая мақалелерді язға айдым, бірқач маруза еткен едім, үште айтмаған мен рөп қалмады. Және үшін Озимбаш? А, о башқа меселі. Мен о вақытте сойадым, деңіштілдім, Джелил олдым. О вақытте Джелиловтан олдым Джелил. Деңіштілдім паспортымы, шема. Ама сон сиясетке кірдім. Құрылтай векелі олдым. Мен онда елі сәйсетті дейл едім затен, бұна бұ қарарыны қабыл еткен деге жапқанда. Ама мені шіркетім бар еді, мен үште, насыл айтта мені мақтанмап. Ама ол бақытке менді бая мешу бір белі бір адам еді. Не үшін өлі мешур, белі, не нағыршайды? Кім білсін, үште, қайры ештер япайды, тежеретін бая муафақ едім мен, шіркетім бая күтшілі еді. Олар ешін ешадық біз оны. Насыл олса да, ве адым яңра еді іште. Насыл олса да, Озимбаш ады яңра еді уақытте, Ахмешті, Қырымда, Атта Украинында білі. Насыл олса да, ве мен енді векел оларақ Али Джелилім, ресми оларақ, ама кімге телефон ашсам, Али Джелил аңнатам іште, а Озимбаш дейлер маға. Енді құрылтай тенефустер білі дейіл, менберден білі Али Озимбаш деп айталар, мен затем ұлағапны қыдырмадым, істемедім, кеңден алмадым Озиме, ама өлі іште олды, өлі олды. А дедім, мадем өлі олды, маға екі есім ішті доғыр дейіл ташымақ, бе ене де юзлемеге істедім бұ құрылтай бекілерін бірінжде, асыл милетімі да. Ве ондан ене ресми деңіштілдім сой адымы,
Oğlum Ali Özen var. Ve ben bunu ilan ettim. Ben bu mevzuda yeni makaleleri yazdım. Birkaç gazetelerde işte yazdım. Çıkışlarda bulundum. Maruza bile ettim. Yüzlep de baktım. Ama öyle de pek görmedim kimde demişlerdi soy pasportum. Vardır elbet umut edeyim. Құрылтай векелерден тек сіз мана соядыңызды деңіздірдіңіз. Мен білгенімде, мені мәліматыма көрі тек мен деңіздірдім. Ал я тамырларыңыз өзен баштан? Мен бабам күчік өзен башла, анам құры өзенлі, оның үшін мен Қырымнен көбек ерлерінден іште бір неселім. Я не үшін мұныма мелі әрекетімізге кірмеге істедіңіз? Бұ ненен бағыл олды? Мен істемедім ки мені хаят өлі мәжбүр өтті. Мен 77-де келдім Қырымға, көчіп келдім, 78-де доғырсы, 77-де ағам келді. Ve 78-де біз енді тамамен қалдық. Мен рас келдім Мұса Мамыттың, Алла рахмет елесін, жаназесіне. И бірден işte, мен Қарасу базары келдім, анда сіз білесіз қайнай еді. Бұл милия әрекетшілер, Қырым милия әрекетшілер, мерекезі анда еді затен. Ve işte Ремзи Ағабылаев, Эльдар Шабанов, олар бая. Yani олар сізге тесір еттілер, нелер олды? Не үшін сіз мұна кірдіңіз милия әрекетке құрылтайға? İşte орнек оларақ, әбет, о адамлар ұзаманың хаятына көре, ұзаманың Ve özünüzge ne aytınız? Özünüzge ne aytınız? Мен де бұл сыраларда олмаға істейм. Насыл? Я айтмадым ки, мен олардың сырасына кірдім. Оға да іште, органик кірдім. Насыл инсан нен дослашасың? Сен мақсат қоймайсың кеңдіңе, онен дослашмаға? Йоқ. Көлдің іште, гоңыл-гоңылы ярашты. Сіздің айретте қалдырды олардың ватанға олған севгісі? Ақыл олары деген дүйгі оларак олды, іс оларак олды. Нәтижеде олғаны іште мына бөле олды. Ve evet, мен бір севеде тоқтаған бір адам дейлі, мен девам еттім. Ондан соң, іште... Бөле еттіп, құрылтайның тефтіш комиссион рейсі олдыңыз. Ну, тефтіш комиссион рейсі ойында айры меселе, ойында бір... Тесадуф кебе дейік, ама там заманында дұрыс айтсам, чүнкі бөле ижғал заманында, анда өле бір жүратсыз кіші олса, доғыры олмаз еді, дейік бөле. Оның үшін мен кендімі бұ вазиетке мұнасип көрем. Бұ вазиет ақында да лафетерік. Мен білесізім, құрылтайларын тақып ете едім, ұзым де андау бірчі құрылтайларда олған едім. Ве сізің қатырлайым, сізің чықшыларыңызды пек яқшы қатырлайым, ве сізің ғайелеріңізден бірі, сіз өле бір қырымлы этнонимыны дайыма өле талап етесіңіз, дайыма өле құрчалайсыңыз, дайыма бұ чықшыларыны пек яқшы қатырлайым. Дегер ғайелеріні не үшіндір қатырламайым? Бәке де доғырыдыру. Неден? Чүнкі бұ ең мұйым ғайы. Білесісім, мен мұны бұ күн кейчік, яқында бір Айдар Алиев білесіз яқын досты мені, әйкелтірашымыз, мешур адам. Отырамызды, лап арасына мен дедім, білесің дейім, бұ шынде Қырымың әлінден бір сораштырма япсаң, әлі өзен башына асыл адам, 90% бұ асыл бір ярамаға адам деділер, оны қарысты әлі көліше, ек дей, 95% дей. Бұ ажайып бір ше. Чүнкі, мені кімсе білмейе. Менің мұйтым бая... Не үшін бөлмей? Қатырлаймыз біз сізің чықышларын? Қатырлаймыз деп амыла айтасыз. Қырымылы олмақ керек мұз? Әмі бөлі үште әлі чөк білмей. Чүнкі олар чөк демей бақмайды. Олар бақайал, инсан әйжанлы лапете, білесің, мысал, базы лақын... Йоқ, келіз ғайелерге қайтай, ғайелер ақында, ғайелер ақында. Ғайелер ақында. Ғайелер ақында. Бұл ғайыны деп қатырлайым. Қырым. Бақ, дүнияда Дүнияда бір жесін де делік етірейм.
dünyada hala bugün gecik yok öyle millet ki kaysının ismi devletin adına bağlı değil. Yok öyle bir şey. Misal, bana en öyle korungen ibret getireyim sizge. Fransa. Fransa'nı doğal eyali Gallar. Ama Frank u bir Alman kabilenin ismi. Ama madem bu devletin adı Fransa oldu, bu Gallar kendi isimlerinden vazgeçip Fransız ismini kullanırlar. Anlatıp oldum mu? Örnek olarak geçti mi bu? Bu en temel meselesi. Ben size ne anlatmak isteyeyim? Bu en temel meselesi. Bizlerine bakınız. Bizlerine nasıl horçalar? Мына кырмылы этнонимы бизлерни насыл хорчалай беле. Аңлатайын сизге. Эгер биз айтканда биз кырым татармыз. Аңнатың мага. Бизин не феркимиз бар? Кырым эрменлерден. Кырым юнанларындан. Кырым болгарларындан. Фархымыз бар. Улар тамыр халык дегенлер. Неден? Я кайдан язылбы? Токтоң, дурум. Улар бу адада тешкен. Мен себем асыл халык. Aslı halkımız. Aslı halkımız biz. Çünkü biz olmasak o devlet yok. Ya onu nasıl ispatlap olamız biz? Ermenilerin vatanları var. Yunanların vatanları var. Değil mi? Değil mi? Ya Tatarların vatanı yok mu? Kırım Tatarların kırımı var. Ya toktum durun. Yok siz bana anlatın. Siz bana dediniz Ermenilerin vatanları var. Doğru mu? Yunanların vatanları var dediniz. Tatarların vatanı yok mu? Tatarlar farklı ola. Yok yok yok. Nasıl ola? Kırım Tatarlarının, Kırım Tatarlarının toprağı bu Kırım'dır. Ya ne için siz öyle değilsiniz? Siz öyle değilsiniz. Çünkü sizge öyle uya. Mağa da öyle uya. Mağa da öyle uya. Ama adalet taraftan, şimdi siz çekilin, siz özünüzü Kırım sayman. Siz bir yabancısınız. Geldiniz bunda. Bir dünyasız. Kırım Ermeni, Kırım Almanı, Kırım Yunanı, Kırım Tatarı. Siz nasıl ayırabilirsiniz onlarını? Çünkü bu de, ya toktan. Bu Alman da değil, ben bunda 5 nesilinde yaşayayım. Yok. Nasıl yok? Yok? Bu avtakton halk değil. Onlar bu ya adada teşkil... Ya avtakton nereden belli ola kızım? Avtakton nereden belli ola? İsimden belli ola ya. Temel o anlaysan mı? Bana binakur, ne kadar büyükten büyük binakur, onun temeli olmasa ne yapar o bina? Dağılır. Diğer gayeler nasıl oldu? Bu gayeden gayrı. Kurultayda nasıl kararlar ne çıkan ediniz? Kararlar çıkmadı zaten. Kararlar çıkmadı. Kararlar zaten kurultayın bak biz kurultayda ben aslı öyle karar talep etmedim. Kurultay karar zaten kurultay emir veremez ki milletke nasıl özünü adını koymağa. Ama Оз бақшының көстермеклерін істедім мен. Бек құрылтай, не айтайым іште, құрылтайың кейфиеті олар. Чүнке мені бір мұхалифым олмады ке. Мен бер деді, тенеп үстел деді, мен халя бұқын езік, бір мұхалифым ең. Арқамда не лафетері білмен мен. Ама мені юзіме, ең сен хақсызсың. Yok bu doğru değil alibi. Degeni yok. Demek haklı mıyım? Bir delil getirgenleri yok. Ne şunun adı? Yanı Dünya gazetesi 2 numarada bir mi 2 mi sayfa alıp materyaller kimden tek soramadı. Aşeyset Muratov mu, Safari Hanım mı, Aydar Memirov mu? Yok, benim bazılarına hürmetim çok büyük. O başka mesele, şahsi mesele. Başka işlerde Allah muvaffakiyetler versin, sağ olsun yapkan işlerine. Ama bu mevzuda bir ısınmağa karşı duramadı delili olarak anlatıp olan mı sizge? Bir delilleri var. Мына Исмаил, Исмаил бей дейм, Гаспарал дейдеген, Исмаил бей Гаспарал затын уда қаршы еді бұ татар келемесіне, уда яза еді бұр кейік қабелені ады деп. Ама Номан Челебиджихан, Аллах рахмет елесін,
Чобан Бекелзаде, Алла рахмет елесін, Қырым татар дейкінлер біздің милетке, яулар не айта білер әділер уақытте. Вот у заманда уларын не шересе бар айтмак, улар Қырымла десер, уларын кімсе аңнамазады. Чынки уақытте Қырым біле оқыды, Таврида бар еді. Бүгінде Қырым бар сөзде, тек сөзде Қырым бар. Сізіңізді бүгінгі күнде аңламайлар. Ну, аңнамайлар, у мен дердім дейек, менде мұнақ кетсін. Мен білгімі айтайым, мен білгіні іште сачма сапан, ачуланып, нефрет етіп, йоқ, сіз салақсыз, сіз апталсыз, сіз аңнамайсыз, сіз делісіз демейім ке. Сіз бұл қатар жайсыз, арқандашылар. Ебет, өменді дердім, сіздің жайлығыңыз мады тесір ете. Ама напайық іште, біз бір мілдетіз, бір қорада кебі, бір қорада да әркес айны олмаз ке, муапақы да олыр, темізі да олыр, сапы да олыр, қырсызы да олыр, Алла көстермесін. Ама бар ол ешелер іште, напа жан. Епсі бір севежеміз суларыны, севеміз затын мілдетіміздің. Демек, вақыт келмеді. Чынки маға ең бүйік тек бір делілмен іштемер бақыт, маға шынде бақты деге, шынде заманы деге. Сен доғыр айтасың, Алибей, ама шынде заманы деге. Я, қардашым, заманы не зона келеджек оны? Затем, оның заманы ең ке, ұбашы, ұтемелі, ұтемелі, сіз біна құрасыз. Сіз девлет дейсіз, насыл девлет, насыл девлет. Екі татар девлеті олырым, ең келеші. Бұда сөне, ама бар іште бұл татар девлеті, татарсан бар, ресми. Бүтін дүния енді қабыл етті, оны алышты, Сталин құрды, не олса олсын, қатшы ел олды, енді 100 ел кетшті. Енді бар іште, алыштық. Али аға, келіңіз дабырым мевзуға кетшік. 2014 сенесі, біз қатырлаймыз құрылтайны. Анда бір чоқ біздің ватандашларымыз Русиянен атта ішбірлік құраджақ еді, атта Мұстафаға скайпнен чықмаға имкан бермеділер. Қатырлайсыңыз ма? 2014. Ижгалден сон дейсің сен? 2014 сенесі. Ижгалден сон дейсің сен? Ебет, ебет. Құрылтайны. О вақыт не есеткен едіңіз? Үші Бақшысарайда ма? Бақшысарайда. Қызым, о құрылтайны мен асылық қабыл етмедім ке? Мен о құрылтайны ішті қабыл етмедім, бір спектакль кебе бір ше еді ол. Бірінжде біздің бірінжі құрылтай, бірінжі деп іште, алтыншы құрылтайым шо, еденші құрылтай. Еденші құрылтай, мұна бұл құрылтайымыздың ілк топлашуында қарарлар шығарылған еді. Ілк сессионда сайлау деп башқа низамларға денішмелері кірсетілмелі. Бе оларын бұтын лейхаларын үстіне мен шалыштым. Бе олар әпсі азыр. Әді да, шынде да азыр затын олар. Ама кімсе оларын бақымаға істемей. Я не үшін істемей. Сізге мұна себетіңіз бам башқа. Дұрын. Сіз маға өлі суалер бересі, қайсы мен жауап беремем. Насыл мен қайсы бір мейіз азасының қапасына кіріп олам да, не үшін, не себептен ұл бұл меселіні бақымаға істемей деп жауап берім сізге. Мен беремем оны. Я сіз бұл тақымда, сіз оларынен, әпсілерінен бера-бер. Насыл бера-бер? Сізді құрылтайға күресіңіз. Күреміз. Затем құрылтайды әпсіні ачық-ачық айтамыз. Біз айтқан сөзімі арқасында тұрамыз. Шүкір Аллаға. Қаймадық. Баз кешмедік. Генішмедік. Халя бұл күн кежік мені. Біз енді 50 қарар шығарды, сіз білесім, тектіш комиссион. 50 қарар. Милли Меджлис халя да бүгін мен бір қарарыны білмейім. Я сіз оларын дерч етесіңіз ма? Ебет. Қайда, қайда оларын оқымаға мұн? Бұйырым. Біз оны 17-ші топлашуыз Харич, 17-ші топлашуыз Харич, әпсіні яйынланды олар шейде Милли Меджлис сайтында, Меджлис.орг сайтында олар. Әпсінде бар. Қырым тілінде, бе қазақ тілінде оқи білерсіз. 17-ден сын біздің анда дерч етмеге вазгетіштілер. Оны үшін біздің фейсбукте
милите тиш комиссион сапес начтыгбыз ве анда бутун бухарарлар ве бутун биздин фикирлерибиз язылу ве дайыма языла элен этили. Язмак блесизм бу яз амелге кечирмек керек. Блесизм бир чок миллиарекетмиздин иштракчилеринен, делегатларынан лафеткенде эп сайталар мына биз бизди биз буну яптык, буну япмага истейбиз ве эрши сузды кала. Не үчүн амелде көрүнмө? Дурум, япмага истейбиз дегенде сизге инанамам. Яптык демеге кимдин жесарети жете билмейм, не яптылар? Мисалы мен да истейм көрмөгөн, не яптылар? Я сиз не яптыңыз? Мен не яптым? Мына мисалы 50 Харарны мені тешебесімден біз алдық. Ама мен оларыны сопама алып, мезбір етейм, мезбіс азаларыны оны бақмаға да қабыл етмеге, да қабыл етмемеге. Мен оны япамайым. Не яптым, қайда кім не сорасам, мына сен мысал, ішіне суалы бересен, мен саңа жиди-жиди, Бая самими жевапларын берем. Бір елде қачмадым, сақланмадым, гизлемедім. Мен үшін мен өзім бая рат дүйем. Я амелде нелер яптыңыз халқы үшін? Амелде не демек нелер яптық? Бұ кияқтады кел. Я насыл ол, мен аңна паламайым қызы. Мен бір ордым олса еді, мен ордым йоқ. Не япайым? Я вазифеңіз насыл? Мен құрын, мене құранға бейіттім. Сіз қалқының темсілдісі, мұна құрылтайының тефтіш комиссионының рейсі. Йоқ, бақ. Әр инсанны бір рүтбеде, бір базиетте, бір имкенлары бар. Ве оңа көре вазифелері бар. Яне, сіз істейсіңіз япмаға, сізге имкенлар бермелер? Мен япмаға істегенімі де, Мен япқаныма істегенімі яптым. Яптым, бе сізге ішінде айдынлаттым мына бұл қарарларының шейіні. Ама оларының хаятқа кечілмеге менде әлет йоқ ке. Архимед не деді? Маға керек таяқ берсеңіз, мен дүнияны да чевіре білерім деді. Мінбер тапқанда мен мәселені көтерем. О, милет үшін дейіл мі? Мен үшін маға мы керек? Маға бірші керек, мен бая ратым. Эвім, барқым, хорамдам, милли мұйытым бар мені, білесім сіз. Мен ұфақ мұйыт құрдым өзімен, мен айлым қырым айлесі. Сөзде дейіл, керчекте. Олар қырым ділінде түшінер, олар қырым ділінде лапетелер. Оз араларында мен үшін дейіл, бабамы қатырасын үшін дейіл. Бұны әр бір қырым татар япмақ керек. Ама япмады ке. Сіз дейсі не яптым? Мұны яптым іште. Япмадым мұ? Йоқсан милет үшін дейіл мұ? Шақси мен үшін мұ? Йоқ. Яңыш. Бұ әркіздің вазифесі өле яқмаға. Бұ әрбірімізің вазифесі. Ама сіз милетті темсіл еткен инсалардан бұрысыңыз. Дегер сөйлем ағаш. Сіз сұрайсыз сен вазифені не яптың сұрайсыз. Мезге жевабын берем. Мен мұна бұ вазифені яптым мысал. Япмадым мұ? Бақыңыз, ағыр вазиет. Ве бір чөк құрылтай делегатлары, мәжіліс азалары, чөк сұлардың фаалиетлері бүгін кекунде көрінме. Ама мен қатырлайым бақчы сарайны, әркез, ант етем, соз ант еткен мен, соз берген мен, милет үшін чалышмаға бөле-бөле чықшылар. Бұ керчектен де, милет елына чықмаға бұ бұйык месулиет. Мұна біз шымды, мен кімді көрем, мен тек Нариман Джелялыны көрем. О, мына абу русларының япқанларына дайма наразылықларыны білдіре. Сіздің көрмейім. Мені көрмейсін. Бұл біраз яңыз дейік, имшақча олсын. Бұл біраз яңыз. Чүнкі бақ, 14 сенесі, нөйбет мен Решет Аметовны кебі өлі құрбанларын сөзге алмайым. Ама өлі қапев құрбанлардан құрылтай бекелерінден ғайбы бірінші мен олдым. Чүнкі әлілі айында мен Есмегіл қызымы Львовқа алып шыққанда университетге демештіргенде мені ижгалжилер, яғни гүмрікчілер тренден шықарып, дегіп, сақатлап тренден аттылар. Сен Қырымдан, Русиядан шықамасын Украинаға деп. Умалюм.
Сен дейсің, білмейсің. Сен оны туңыны, сен білесің. Мен оны білем. Тамам, сен сізің көрмейсің дейсің. Я олды, мен ярым сене, мен таяқ ендім зонан. Тамам. Бірчок мәжіліс азаларында тентувлер кечірілділер, сұрқыда. Тентувлер башқа меселе. Бұ енді, бұ тентув дейл, қызым, бұ енді көтек. Бұ енді көтек ашамақ дейлер бұңа. Білесің, мен сақатлы ердім, таяқ ендім, мен ярым сене. Майды. Кештік бұны, кештік. Тентувлер. Тентувлер меселесінде мақеллер дөт кере сайылы. Білеміз, білеміз, Али ағамыз, білеміз. Сізге де бабаңызға да келділер, оның да білеміз. Ама бұндан іш бітмейді. Йоқ, іш бітмейді. Сен сұрайсың, мысал, сізің көрмейм дейсің. Я нас көрежі. Айт қайсын мен берге мен чағырылдым да, телевизионға олсын. Телевизионда сіз іштірақ кетесіңіз. Чығырамасыз біз сіздің программаларымызға. Я мұна, мұна шымды құлай язмаға, телефонна алып язмаға, милетім, мұна шымды сайлаулар кечірілі. Білесізім, халқымыз үшін бұ пек мұйым, халқымыз үшін бұ пек өнемілі. Мұна нариманлар чығалар, бұ да халқымызға бір рух берелер. Дұрым. Бірінде, нариман достымызны вазипесі шу. Нариман шымды ресми рүтбесі Милли Мәжілісін рейсіні бірінші муавині. Білесіз і? Ебет. Білесіз. Оның үшін сіз оны бірінші қараштырма. Мені басыпем асыл башқа. Мені басыпем... Милет іші вазифеден әнді бағылауыла жақым. Йоқ. Millet işini siz her şeyini karıştırmaz, hiç öyle olmuyor. Mesel tatlı başka, tatlı nin mesel, nu bilmeyim, turşu aşalmaz beraber, bilesiz he? A siz onu bir karıştırmaz değilsiz. Milli hareket, o sadece anda manda bir şey etmek değil, herkesin öz vazifesi var. Birinci men istesem bile, men nariman gibi laf etip olamam. У бая имшах, у тасили оле, табиаты оле, оле рад лафетып, аңнатып ола. Мен оле дегілім. Мен бая эйджанлыйым, бұ яшыма келсем де. Мен әнді дегінші мен, чүнке бұл табиат. Ама мені базифем де оңа көре. Мен тектеш комиссион рейсім, аңнан. Сіз шынде мені не yapmak istiyorsunuz? Mesela millet olarak iştirakçı yapmak istiyorsanız, ya ben zaten millet olarak iştirakçıyım çünkü mahkemelerge baram, herkesin bilgen toplaşılarına baram. Ama bazı yerlerin bilmesin, beni çağırmasalar özel, aselet, o endi benim derdim değil ki. Ben nereden bileyim de nasıl olanı göreyim de, nasıl anda barıp sokulayım. Оның үшін сіздің сұалдарыңызге менің жевапларым азыр бе оны испатламақ та керекмей. Мені істегенлер тәкіп етмеге көрелер. Мен не әпқанымы, бен насылы әпқанымы. Ама 33 күші мәжіліс азасы бар. 250 күші құрылтай бекелі бар. Бе олар көрінмесе, іштілмесе, оларын Хабаты дерді дейіл. У идарежіні хабаты дерді. Кім рейслік япа, демек, у организетіп олмай, білмей, япамай, демек, у вазгечмек керек. Чүнкі оны кумаға бүгін алетлер йоқ, йоллар йоқ. Ижғал шымды, ижғал заманында сайлаулар кечірілмес, оле шелер япылмаз. Оның үшін адам намусына көре, шерефіне көре, Насыл мен итираф етем, мысал, мен нариман кібі япамайым. Мен башқа шерін япа білерім. Ама оны япамайым. Дейін кібі, оны да кендісіне итираф етмеді. Мен бұны алдым, қач ел алдым, бір муапақиет көрмедім. Ама шымды енді башқа сөлге келеміз. Құсырыма бақма. Чүнкі, о адам да коқтын яғмады ки. О адамны кім сайлады бұ рүтбеге? А, технологилер, шоу башқа, ама ене милетім сайлады. Демек, милетке оле рейс мұнасип.
Рифат Чубаровдан мемнунде келсиңиз. Дайыма аны тенкит этесиңиз. Біз соны білеміз, біз соны көреміз. Яхшы, келіңіз бөле япайық. Сіз оны ерінде олса едіңіз. Эбет. Неден башлар едіңіз? Неден башлар едім? Эбет. Мен ерінде олсам, башта башлар едім, түрілтер едім меджесін. Яни, сіз біледіңіз, 15 сенесі. Рейсіміз қарар шығарды, әмір берді, әмір. Милли мәжілісін ішін тоқтатты о әмірінен, ресми. Бе құрылтай ішін де тоқтатты, деді, мен бүтін мәселетіні кендіме алам, деді. Анда жазылы зәтен, милли мәжілісін сайтында жазылы. 16-й Нисан еді ғалба. 16-й Нисан. 15 тенесі. Мен өмірні іптал етер едім, бірінші де. Ве топлар едім милли меджесін, дер едім, аркадашлар, де бақын, инсан алы. Кімсе жанын феде етмеге борысыл дейіл. Эбет, бір заманда іште, ант еттіңіз, че еттіңіз, кешті күні. Хаят деңішті, бақыштат деңішті, біріңіздің жаныңыз татылы, біріңіздің малыңыз мүлкіңіз татылы өзіңізге. Сіз итираф етім. Оқадарлы жесарет тапыңды. Сіз баз кешің бұны. Біз башлайық еңіден бұй ішін. Оле етіп, ең олмағанды меджесін бір тербие кетірер едім. Ал соң ебет қалған меджестен доғыры регбелерін қойып, мысал, ебет оларын ішілерді бір-екі айын ішіне япылған іш көріне. Я бар, я йоқ. Егер көріне тек стеклер бар япмаға, уақытте оларын да деңіштер едік. И болей етіп, элеманларын, мүдерлерін деңіштіріп, или бірше олар еді. Затен инкишап оз-өз не олмайы. Сіз білесіз, су чоқырақта өзенде олар, ама көлге яңы сулар кемесе, ұчырып кетер ұсу. Я мұхалифетті құрмаға түшім едіңіз ма? Мұхалифет, затен мен мұхалифім. Йосыз, шынды бір өзіңіз абыр тақымны құрмаға түшім едіңіз ма? Йо. Не үшін? Чүнкі мен сиясетке тесадуф кірдім. Мәжбүрі кірдім, мені хаят көрсетті анда. Егер мен кендімі сиясетші карьері планлаштырса едім, өзімі сиясетші оларақ зенат кебі өзіме сетсе едім, ұқайатын сетсе едім мен, ұвақытте әбетті құрар едім, бе мен талап етер едім, мәжіліс рейсі олмаға, бе да бекі бүйігі олмаға, бекі да бір шетмеге. Мен өлі істеклерім де ең, арзуларым де ең. Ама бақыны, сіз мемнун де келсіңіз. Мемнун де келсіңіз. Я мемнун олмақ бұл керчіктен де қолай, тен қыт етмеге мемнун олмаға, я әрекетлерді. Ой, қызым, олі дейіл. Мен тен қыт етем істегенің үшін дейіл, қолай олғаның үшін дейіл. Мені базифем ол. Мен, егер мен үшінде бұл топлашуда сұсып отырсам да, аңнайсың? Соң чықып тен қыт етсем, оңа затен тен қыт әдегіл, оңа дейілі ғибет. Бүйіктен бүйік күнақ. Еда өшек. Ади. Айны сөз, ама жүте. Ади келемесі. Мен оны япмайым ке. Мені бұтын шымде мұна сізіне лапеткендеріп, әрші іспатлы. Олар әпсі протоколларда бар. Олар әпсі топлашуларда айтылған. Оның үшін мен әр сөзімі арқасында тұра білірім. Да, насылы жевап берейім сізге? Келіңіз құрылтайға қайтайық. Білесізім, кешкен сене өле құрылтайының сессиясы кебе. Мұнда Киевде кечірілді. Веанда мұна ижғалджілерінен чалышқан векелеріні чықармаға қарар алынды. Сон бұл меселе не олды? Көресім, Елмас қызым, сіз оғадар мұ қысқа қатырағыңыз? Мен кесім бұ топлашуға қаршы едім.
бе у язушларым, бе у чықшым телевизионда біле айтты мен оны. Cemil Bey Kayrıkov'un programında bu sual koterildi. Zaten daha belliğiyle de olacağı ama ben onu tahmin bile etmedim gerçek olur diye bu toplaşı. Ben onu ciddiye almayayım. Bu toplaşı çağırdılar. Kimse kim işte erbapların, tanışların, işte meşhur ve meşhur olmayan adamların çağırdılar ve dediler biz beyanı kabul ettik. Ne dediler? Dediler işte teftiş komisyonu reisi karşıydı ve yazdı onu. Resmi yazdı. Anda da anda söz bile vermediler çıkışta bulunmağa. Bilesiz men mana halk olarak men halk olarak neticelerin körmegeyiz. Neticelerin siz. Ya halk olarak çıktınız mı Ali Bey'in yanına? Dediniz mi bu yanlış bak mana Ali Bey gerçek ayta. Olmaz bu toplaşu. Bu beyanatlar da bu saçma bir şey. Siz dediniz mi? Bekim en başka fikirdeyim. Siz başka fikirde olsanız anlatamam mı? Şimdi karşı karşıya oturamız. Desek ettim onlara, ben de merak ettim. Belki deliller bulursun, belki ben de sizinle razı olurum. Ama bana kimse, mesela delilli anlatmadı. Bu doğru olanını, bu toplaşı doğru olanını, bu ben sadece onlar dediler işte, zayak, sen ne desin de, biz yapacağımız yapacağımız. Öyle oldu. Ama belki siz doğru sayasız. Bana da meraklı. Çünkü milletin de bana burası etmedi, yok bunlar doğru ettiler diye. Бахнас, я сіз мұна келіп кетесіңіз, насыл ішлер япасыңыз, сіз Киевге келесіңіз, Қырымға қайтасыңыз, вазифеніз насыл? Не демек вазифен насыл? Шым дүне япасыңыз, бөле етіп, анда-мында қатнап. Ажайып сөйл бұл. Мен анда-мында қатнайым бірінжіде. Чөп-чөп ажайып сөйл бұл. Birincide işgaliğe bola, siz bilirsiniz, benim ailem bunda yaşay. Benim karım mecbur bunda yaşay. Kırmızı kayıtıp olamay. İkincide, ben kongre şuranı, icra şurasını azasıyım. Ve o icra şurasında daima iştirak ettim. Anda da ben daima muhalifim. Da ben sizin sualinizden ne yapalım? Biraz açıkça laf etseniz de bana da meraklı olur. Ben açıkça laf ettim, biliyorsunuz. Yok, açıkça korunuyorsunuz ki ama açıkça değil. Ben ne, sual belli olmak gerek. Ne yaparız? Aşağıyım, içeyim, yuklayayım, yatam. Hepsi milletim için, biliyorsunuz. Çünkü ben sağlam olsam milletimi düşünmek gerek mi? Beni aşımı, soğumu, buna bir yardım gerek mi, yok mu? Onu düşünmek gerek mi? O da bir faydadır. Ya bizge ne yapmak gerek? Sizin teklifleriniz nasıl olur? Buna bakınız, Kırım'da yaşayanlarının onların öz hakikati var. Bunda bulunanların öz. Niye? Hakikat var. Mezgete. Sizin bu hayatta bir yanı bir şey yoktur. Hayatın şartları var. Hayatın milletke bağlı değil şartları var. Adalet yolunu bulur. Ama herkes bu adaletin yol bulganına, neticesine yaşamaz. Çünkü hayat kısa. Ben bu örnekten de birkaç kere getirgen edim. Onun için bana kolaylı onu aitması. Amerika şimdi resmi sayıla kızıl terilerin toprağı. Anlatıp oldu mu fikrimi? Şimdi resmi Amerika'nın sahibi aslı millet kızıl teriler. Ve o karar çıkarılganda, o anayasağa kırsetilgende, o kalgan kızıl terilerge vigbamlar kurdular, işte tamalagaflar dediler, işte kıyafetler yaptılar, işte o işte onların milli şeyinden ama kızıl teriler kalmadı ki. Kızıl teriler kalmadı. Resmi onlar sahip ama sahipleri yok. Öldü. Onun için bu hepsi geçici. Bugün bir kurultay yarın 21. kurultay işte inşallah siz de bağırsız sayılarlarına ve münasip adamların sayılarsız. Хайслар әрекет әтер, бесізге чоқ бүйік сияси
yollar açarlar, büyük faydalar getirirler milliyetçilike. Ama o hepsi tek bir usulnin olabilir. Siz millet olarak yaşan, hayatta kalın. Millet olarak hayatta kalmak için en basiti, en kolaylısı, herkesin elinden gelecek, tik arancık mesul olup, kendi ailende hırım muhiti hurmağa. Ay yüzlemek değil herkesin, sen laf etesin ana tilinde, sen laf et ana tilinde. Yok canım, yok. Oz horanlığında, oz harının, sesin karın maruşke olsun, sesin kocan kazak olsun. Laf ettireceğim ana tilinde. Balarını büyüteceğim hırımlar olarak, diyor olarak. O vakti inanın bana, gelir zaman, bir olur devlet, olur millet. Ve bayağı parlak istikbalimiz olabilir. Ama başka bu usulunu yapmasanız, ne yapsanız yapın, milyarlar para harcayın, yukarı şuraya vekiller kırsetin, ne yapsanız yapın, olacak şey yok. Millet olarak öldük biz. Да, бір ши бар. Мана айлелер ақында айтыныз, тіл айтыныз, ана тілімізді лаф етмек керекміз. Да, бір мұй меселелерінден бірі бұдзин. Мана бақыныз, неде-неде ақынтылар бүгінке күнде бар? Сен мана специфик суалдар бересе, мен саңа пересепе тарапынан жауап беру бөлерім. Чөнки мен дин адамы дейдім. Буда, мана сіз айтыныз, мана айтыныз, ана тілімізді лаф етмек керекміз. Yok, kırmayın. Çünkü din Allah'a şükür, ben çok memnunum Rabbimden, ben Müslüman doğdum. Bu cidden çok minnettarım, çok memnunum. Ama din, milliyetçilikle hiçbir alakası yok. Ama din de hayatımızın ayrılmaz kısmı. İstesek, istemesek doğru. O da. Doğru. Son. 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 A bu akıtlılar ne için peyda ola? Çünkü yollar kıdıralar özlerine. Kımından habatlı. Ne için? Biz bu nesilini öyle gayip ettik mi? Onlara dikkat etmedik mi? Ne için öyle oldu? Ben dikkat etmediniz. Nasıl dikkat ettiniz mi? Siz sorarsınız dikkat etmedik diyorsunuz. Ya dikkat ettiniz mi? Ya kimden habatlı? Kim nesilini kaçırdı? Ne demek kim kaçırdı? Ana babalar kaçırdı o nesilini. Din idareleri kaçırdı o nesilini. Daha kim kaçırdı? Meclis mi kaçırdı? Yok. Meclisin din idaresi yok ki. Kurultayın din edilisi yok ki. Ama bakınız, şimdi en çok eziyet çeke, mana Hizb-ı Tahrir'de, mana kabatlaylar bizim vatandaşlarımızına. Ve diyor biz... kızım, sen Facebook'unu okusan, mana son şeyde Kırmır Ali, Kazak dilinde, bana bir sual vergenindi, ben ona çok kısa ve çok net cevap verebildim. Siz Hizb-ı Tahrir, Mayb-ı Tahrir, şey, ne deseniz de, biz hepimiz klasik Müslümanımız de, hepsi bir, Kazaklar bizge karşı taparlar. Bir mana, bir mevzu. Ali ağam, keliniz, siz ağında biraz svetleşik, siz ağında biraz laf etek. Biz bilemiz, sizde 5 balınız var, 3 kızınız var, bir oğlunuz, 4 kızınız, bağışlanız, 4 kızınız var. Оларға тәрбие бергенде неге дачық эсасланған едіңіз? Насыл? Оларға тәрбие бергенде неге дачық эсасланған едіңіз? Мен өтен тәрбие вермедім ке оларға. Мен садеджі доғыры яшамаға тұрыштым. Ве о доғыры мен насыл яшағаным, олар көрділер, оға дарышты. Яғни сіз өзіңіз олар үшін, әвлятларыңыз үшін орнек олдыңыз? Үште мен қарым, мұйтымыз, әтрафымыз, олай ебет. Али Озенбашының менфи ве бұзбет тарафлары насыл? Мақтамаға хич та азыр дейді. Яқшы менфи тарафларыңызын айтыңыз? Ну, мені, бет, ең бүйік күсірім мен сізге айтайым, сабырсызлығым. Мен сабырсызлығым.
Ve bu bana çok büyük tesir etti. Mesela ticareti de tesir ettiydi. Siyaseti muhakkak. Siyasette çok sabırlı olacaksın. Sen betini tükürseğer, Allah'a şükür kalbi ağmırı yardı diyeceksin. Sonra yapacağını yapacaksın. Yani. Ben öyle adam değilim. Onun için ben kendimi siyasetçi de saymayayım. Yani, tam da ben siyasetki tesadüf değilim. Ben hayat çıkardım bunda. Bu bir geçici. Ben için o bir meni hayatımı muyum bir müddeti değil. Ya siz şimdi çalışasınız mı? Yok. Ya nasıl yaşaysınız? Yaşayayım işte. Sabah duram, kahvaltımı yapam, azbarımı bakam, köpeğim, mışığımı aşatam. Bir şeyler okuyayım, bir şeyler yazam. Kele akşam. Ya siz işte... de bana Ağustos'ta civarında misafirhaneniz var. Sezonlar nasıl geçiyor? Yok, Mende bir şey yok kızım. Ben, zaten ben 14 seneden beri bir işine uğraşmadım. 3 yıl o otel turdu. Şimdi keçken sene baldızım baya para harcadılarında. Çünkü 3 yıl turgan son güzel vaziyette deyledi. Baya para harcadılar. Onu tam bir neşeyine. Bir yıl çalıştılar, ben işitmekçe bileyim. Ama benimle alakam yok, ben zaten anda emek de koymayayım. Elbet onun karına da benim gözüm yoktur. Ya siz nasıl yaşaysınız? Ben emekliyim zaten. Yeterli mi? Yeterli. Rusya'da öyle yakışık pensiyalar. Ben o kadar çok masrafım da yok kızım. Ben zaten her şeyim var ya. Benim evim sağlam, şükür Allah'a. Barkım... Kıyafetlerimin de ihtiyacım yok, ben bilmiyim. Ben doğrusu anlatsam, benim çok az ihtiyacım var. Ben tok adamım çünkü. Tok adamın ihtiyacı az olur, biliyorsun da. Da bilmesin, genç. Demek her şeyiniz var, her şeyden memnunsunuz, razısınız. Yok, ben hayatımdan memnun değilim. Çünkü elbette ben istedim, ailem yanında olsun, hasret çekmemek istedim. O başka mesele. Para da çok olmay ama ben paraya bir vakit öyle kızgançlığım yok idi benim. Para o geçici bir şey. Ben zaten çok para koydum da onun için benim kozum tok. Bilesin. Bunu zor anlatmaya. Bunu tek bilgenler anlarlar. Ve elbette ben bilesem her bir Kırım Tatarına hep bir kalkımızda olan vaziyet rahatsız ete, siz ne de elbette rahatsız ete, siz milli gayımızı nasıl görüyorsunuz? Milli gayımızı ben zaten anlattım. Milli gayemiz, millet olarak hayatta kalmak. Millet olarak hayatta kalsak, devleti muhakkak kurabiliriz biz. Ama millet olarak olmasak, belki Kırım milli muhtar değil, devlet bile kurabilirler. Ama anda Kırımlar olmaz ki. Anda ihal de olur Kazaklar. Ya da kim bilsin kimler, o sadece siyasi bayrak gibi, özlerine bahane gibi, mana gibi kendi devletini etmeye bizim adımızı kullanabilirler. Ama biz anda sahip olmamız çünkü biz millet olarak kayıp oluruz. Ya Ali Özenbaş hayattan neni bekley? Ali Özenbaş... Ali Özenbaş'ın en büyük derdi sabırsızlık. Herkes elbet o hayallerini... hayatta kırmasını ister. Ama ben o sabırsızlığımın ebe daha çok isterdim. Ama şimdi bu yaşıma gelgen son, bayağı felsefeni de öğrendik. Onun için ben bu hayattan biliyorsun, ben işte ben her pazartesi mesela oraza tutam. Ve ibadetlerimizden belki ibadet günde 5 kere namaz kılmaydırım. Ama ibadetlerimizden çok da kaçmayayım. Ve burada zamanında da böyle dua etkende de ben başkalar gibi bir sürü dilek aytabilemeyim. Ben sadece bir dilegim var. Bir dilegim var. Allah'ım. Sen menin razı ol. Men ise senin daima razıyım ve çok minnettarım. Bu gerçek. Ve hayatınızın şiarı? Hayatımın şiarı. Hı.
Хазыр дель, ама арекеттар. Арекет. Чоқсауымыз. Чоқсауымыз, Али ағам. Сайқылы телесерджілеріміз, бүгізел ноқтада программымызны ек үнлейміз. Хатырлатам программымызның мұсафыры, Мили Құрылтайның тефтіш комиссионының рейсі Али Озенбаш олғаныды. Бізлеріне дайыма мерақлы олады жақ, дайыма бізіре олыңыз.